Алматыда заңсыз ағаш кескендер 333 000 теңге көлемінде айыппұл арқалауы мүмкін. Қалалық прокуратура осылай деп мәлімдеді. Қазіргі уақытта сотқа дейінгі тергеу амалдары жүріп жатыр. Оның барысын бақылауына алған әріптесім Арнат Дүйсен бізбен тікелей байланысқа шығып тұр. Арнат, қайырлы кеш. Көпшілік бар гәп сол маңдағы техника дүкенде дейді. Компанияның осы мәселеге қатысты пікірі қандай екен, біле алдың ба? Қайырлы кеш, Рустам. Я, бұл даулы мәселеге қатысты техника дүкенінің өкілдері, бұл жер біздің иелігімізде емес, сондықтан бұл мәселеге біздің қатысымыз жоқ деп ат тонын ала қашты. Алайда аумақты көгалдандыру бойынша келісім шартты дәл осы компания жасаған. Ал тапсырысты орындауға кіріскен жеке кәсіпкер ешкімге ескертпестен ағаштарды кесіп тастаған. Тұрғындардың шағымын алға тартып, қалалық әкімдіктен түсініктеме сұрадық. Жауап беруге асықпаған шенділер тек президенттің тапсырмасынан кейін ғана үн қатты. Тіпті бұл мәселеге прокурорлардың өзі кіріскен. Алматы қаласының мамандырылған табиғат қорғау прокуратурасы осы факт бойынша сотқа дейінгі тексеруді бастады. Қылмыстық кодексінің 340-шы бабына сәйкес. Ол бізде, яғни ағаштарды, бұталарды заңсыз кесу, жою немесе бүлдіру фактісі бойынша. Бұл 120 айыппұл көрсеткішіне дейін санкциясы немесе арест 30 күнге дейін. 120 айлық есептік көрсеткіш 333 360 теңгеге тең. Яғни 80 жыл өсетін 9 емен ағашы мен 4 қарағаш үшін салынатын айыппұл көлемі осындай. Осы мәселеге қатысты пікір білдірген саясаттанушы Айдос Сарымның айтуынша, бұл нағыз қиянат. Сондықтан бұған жаза қатаң болу керек дейді. Қазіргі, мысал үшін, бір ағашты қаланың ортасындағы үлкен ағашты кессе, мысал үшін, 10 ағашты егін керек деген сияқты талап болса, бәлкім мұндай жағдайда 1000 ағаш, 2000 ағаш деген сияқты бір шешімге келу керек сияқты. Қаланың ішінде, жақсы жерлерде дегендей. Ел бойынша ауасы қатты ластанған қалалардың ішінде екінші орында тұрған Алматы тұрғындары да бұл мәселеге қатысты пікірлерін білдірді. Айтуларынша тіпті ағаш кесуге рұқсат беруді мүлдем тоқтату керек. Воздуха элементарно не хватает. Тот, кто родился в Алмате, может сказать, что он в детстве там видел горы каждый день. Их не видно. Их не видно из-за того, что нам не хватает кислорода. Я против вырубки деревьев. Нет, это плохо, да, деревья резать плохо, наверное, я считаю. Вот, поэтому надо наказать. Қалалық жасыл экономика басқармасының мәліметінше, жыл басынан бері ағаш кесуге 31 рұқсат беріпті. Ал прокурордың көмекшісінің сөзінше, бұл мәселеге қатысты сот отырысы 2 айға тіпті одан ұзақ уақытқа созылуы мүмкін. Оған барлық тарап жауапқа тартылады деп сендірді. Мендегі бар ақпарат осы. Рустам, сөз өзіңде. Арнат Дүйсен бізбен байланыста болған.